Арсений. А? Ал сен мынау не екенін білесің бе? Пожарная машина. Иә, пожарная машина, қазақша өрт сөндіруші көлік. Өрт. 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 Өрт сөндіруші. Сөндіруші. Көлік. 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 Ал мынау? Светофор. Иә, светофор, қазақша бағдаршам. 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 Бағдаршамның неше түсі бар? Три. Иә. Үш. Үш, иә, дұрыс. Қандай қандай? Қызыл, Иә. Сары және зеленый. Иә, жасыл. Жасыл. Дұрыс. Мынау өрт сөндіруші көлік. Қайталашы. Өрт сөндіруші көлік. Ал мынау? Бағдаршам. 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 Дұрыс. Ох, Арсений, ал мынау не екенін білесің бе? Вертолет. Иә, вертолет, қазақша тікұшақ. Тікұшақ. Иә, тікұшақ. Тікұшақ. Вертолет, тікұшақ. Тікұшақ. Вертолет, тікұшақ. Тікұшақ. Ал мыналар ше? Конфеты. Бұл Конфеты. Күшік. А, күшік. Иә, күшік. Күшік. Бұл күшік. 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 Пчела. Иә, пчела, қазақша ара. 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 Пчела, ара. Ара. Ал мынау? Кошка. Иә, кошка, қазақша мысық болады. А, мысық. Кошка, мысық. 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 Бұл үй жануары, иә. Ал мынау не екенін білесің бе? Обезьяна. Иә, обезьяна, қазақша маймыл. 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 Ал онда мынау не болды? Шишка. Иә, доңыз. А, доңыз. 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 Ал мынау ше? Күшік. Күшік, дұрыс. Ал мынау? Мысық. Мысық, дұрыс. Ал мысықтың баласын марғау деп айтады. Марғау. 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 Ал мынау ше? Маймыл. Иә, маймыл. Маймыл. Дұрыс.